Қоғамдық көліктің жары жолаушының шағымы мен мұңы таусылмас тастанға айналып келеді. Қара түтіні будақтаған, қыста суық, жазда ыстық сақырлық автобус көп. Оның өзі де жеткіліксіз, тіпті кей көшелерде автобустың ізі де түспеген. Халық шағымын айтып, шырыл қағып қала әкіміне хат жолдаудан шаршаған. Субсидия ретінде қазынадан бөлінетін миллиардтардың жағдайы түзе алмай отыр. Тарифтерді көтеруден басқаны білмейтін тасымалдаушылар сапаны көтеруді білмейтін сияқты. Жауыр болған тақырыптан қала әкімі де хабардар, мәселені шешуге де ниетті. Күн сайын көне шаһарымыздың жүздеген, мыңдаған тұрғыны күнделікті қоғамдық көлікке мініп түседі. Әңгіме осы да. Көлікке кірген әр жолаушы көлік сапасына сын тағады. Жүргізушінің жігенсіз қылығына, тазалыққа немқұрайлық танытуына, ал сосын аялдамаға әзер жететін кешігу жайы тағы бар. Бәрі хайвай, орос, кішкентай балдар құлап атады. Водителдер оған айқайлап күнде хайвай болып жатады. Бізде Тараз қаласында ескі автобустар көп. Осы ескі автобустардың кесірінен жаңағы жол апаттары болып жатады. Сосын жаңағы мынау арай алқабында немесе тағы басқа алқаптарында да қоғамдық көліктер жүрісі өте нашар. Кешкі уақытта жүру уақытын тағы да ұзартса, халық үшін тиімді болады деп ойлаймын өз ойым. Арман автобус. Жоғарыда айтқанымыздай автобус мүлдем қатынамайтын көшелер бар. Ал мұның бәріне хабардар қала әкімі. Кезең-кезеңмен атқарылатын жұмыстар тізбегінде бірінші болып тұр дегенге келтірді. Конечно, за один день эту проблему не решить. Қоғамдық көлік мәселесін шешу әрине бірінші мақсатымыз болып тұр. Сіз айтып отырған мәселе кешігу келмеу деректері расымен де орын алады. Уақыт өте келе ол мәселе шешіледі. Одан қала берді қоғамдық көлікке сыймай қалып кететін тұрғындардың базынасы көп. Автобус ықшамдылығы тұрғындарға шақталмаған, не болмаса жолаушы көп. Сосын қауіпсіздік мәселесін қоса айтқан Бақытжан Орынбеков, қауіпсіздікті күшейтіп, жеткілікті автобусты көп ұзамай жеткіземіз деді. Автобусы в пути. Они у нас просто осы жылдың соңына дейін қоғамдық көліктер жеткізіледі. Келесі жылы автобустарды қайтадан сатып аламыз. Айта кету керек, бұл автобустар белгілі бағыттарға шығады. Бағасын да айта аламын. Бір автобус құны 40 миллион шамасында. Бас аяғы 8 миллиард теңге қаражатқа 30-ға жуық автобус келетін болады. Таразда 300-ден аса автобус жүреді. Оларға субсидия ретінде биыл қазынадан 1 миллиард теңгеден аса қаржы жоспарланған. Әр автобусқа орта есеппен 3-4 миллион теңгеден келеді. Бірақ қалада жүрген кей автобустардың нарықтағы құны 1,5 миллион теңге шамасы. Жансая Дүйсенқұл, Рысалы Дәуренбек, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.